Областық ұлттық қауіпсіздік департаментінде СМЕРШ жедел уәкілі Шегебай Ұзақбаевты еске алуға арналған қазақ күресінен ашық турнирдің салтанатты ашылу рәсімі өтті. Департамент басшылығы егемендік үшін өмірін қиған қазақ халқының даңқты ұлын болашақ ұрпақ есте сақтауы керектігін атап өтті. Бүгінгі біздің іс-шара Ұлы Отан соғысында елдікпенен қаза тапқан біздің әріптесіміз қарсы барлау бөлімінің жедел уәкілі Шегебай Ұзақбаев еске алуына арналған іс-шара. Сондықтан бұл іс-шараның маңызы өте зор деп есептейміз. Жастарды патриоттық рухта тәрбиелеуге елбасының бекіткен рухани жаңғыру бағдарламасындағы көрсетілген салауатты өмір сүру деген сияқты сол жастарды басқа осы дұрыс жолменен тәрбиелеуге өзінің үлесін қосады деп ойлаймыз. Шегебай Ұзақбаев сондай бізге белгілі адам, қазір соңғы кезде 70-жылдығына арналып соғысын біткенде өзінің туған қаласы Ақкөл қаласында оғысының атымен бір көшеге берілді оғысының аты. Ашық турнирге Ақмола, солтүстік Қазақстан және Қостанай облыстарынан 26 адам қатысты. Олар 55-тен 100 килограммға дейінгі салмақ дәрежесінде ұсынылды. Очень приятно присутствовать. Біз осыдан Ұлы Отан соғысының қатысушысы Шегебай Ұзақбаевты еске алуға арналған турнирге қатысуға келдік. Бұл жарыстар Ақмола жерінде алғаш рет өткізіліп отыр. Бұндай жарыстардың одан әрі жалғасын тапса екен, бұл жарыс патриоттық рух беріп, салауатты өмір салтын қолдауға септігін тигізеді. Ашық турнир қорытындысы жалпы командалық бірінші орынды Ақмола облысының палуандары иеленді. Екінші орынды Қостанай облысы иеленсе, үшінші орынды солтүстік Қазақстан облысы еншіленді. Іс-шара ұйымдастырушылары Шегебай Ұзақбаев атындағы қазақ күресінен ашық турнир жалғасын табатынын жеткізді. Мадина Қадырбек, Иван Аднарок, Марат Ахметжанов, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат.